Қазіргі көптеген әйел кісілердің бұл замандағы қателіктерінің бірі, бала босандым, ерім қайда кетеді, енем риза, атанем риза, енді ерім ешқайда кетпейді деген пікір бар. Сол арқылы өз-өзіне қарамастан күнделікті күйбелең тірліктің артында жүріп жатқан жағдай бар. Бұл тірліктің, бұл жалған тірлік ешқашан біте қоймас. Сондықтан баласын тастап та, ата-анасын шырылдатып та кетіп жатқан балалар бар, азаматтар бар өкінішке орай. Сол үшін әйел кісілер өзін кемелдендіріп, иман мәселесіне мән беріп, дұға қылуды ұмытпастан, Аллаға бет бұра отыра, өзін жақсы алып жүрсе, семьяда, отбасында өзінің орнын таба білсе, ер адам әлбетте қосқан жарының жанында болады. Әйел адам көбінесе үйде емін еркін жүрісінде жеңіл боянып жүру керек. Үстіне қарап, таза киімін киіп, еріне жағуды ойлану керек. Ер адамдар көшеге шыққанда әдемі киінген, жақсы жүрістегі, немесе сыпайы сөйлейтін, сылқылдап күлетін келіншектерді көріп, қандай адам болса да көңілі бұрылатын ақиқат. Міне осы істерді біздің үйде жетіспейді. Сондықтан апай қарындастар, үйде әдемі киініп, жақсы сөзіңізді сөйлеп, бұралып жүріп, және боянуды ұмытпаңыз. Боянған кезде сол боянуыңыз тек қана сіздің құлшылығыңызға, дәретіңізге, тазалығыңызға зияны келмесе, жеңіл-желпі боянып, еріңіздің көңілін табуда боянып жүру керек десеңіз, сауапты амалға жатады. Қарызы бар адам садақа бере алады. Тек қана қарызы бар адам садақа бере алмайтын адамдар, қарызды адамнан алып және одан бермей уақыты шығып кетсе қашып жүрген адамдар, бермей жүрген адамдар, осы адамдар қарызы бола тұра садақа бергені жөн емес. Ал енді кейбір қарыздар бар, жылдап беріледі. Көп ұзақ уақытқа берілген адамдардың қарызы болатын болса, онда әлбетте садақа бере аласыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның хадисінде бір адам қарыз алғанда ниеті құтылу болса, Алла бұны құтқарады. Егер әйтеуір бір құтылам ғой, немесе берсем берермін, бермесе бермеспін деген кезде, Алла Тағала оны бір қарыздан екінші қарызға бәлеге байлайды деген. Міне осының басын көру керек. Сіздің басына ниетіңіз не болды? Біріншіден, екіншіден қанды қанмен жумайды деген халқымыз. Демек қарызды қарызбен жаппайды. Қарызды өтеумен жабады. Дұға қылыңыз, Алладан сұраныңыз. Еңбек қылыңыз, талпыныңыз және қарыз адамның алдынан өтіп кешірім сұрап, қарызды беретіндігін айтыңыз. Біздің халық жомарт және кешірімді. Қашпаңыз, құтылмайсыз бәрібір. Өйткені бұл дүниеде құтылсаңыз да, Алланың алдында қарызыңыз бар екенін ұмытпаңыз. Қазіргі адамның ой сана жүйесіндегі ойындарды шығарып, немесе әртүрлі психологиялық техникалардың көбейіп, сол арқылы адамдардың өмірін өзгертеміз, бай қыламыз, эзотерикаға шақырып жатқан жағдайлар көп. Әлбетте, дін психологияға қарсы емес. Дін психологияның техникаларына да қарсы емес. Тек қана сол техникалар діннің аясында адамды иманнан ажыратпайтын, мүмкін жай бір сөзге имансыздыққа болмайтын бір нәрсеге сеніп, өмірін босқа өткізіп алмауға алып келу керек. Ал енді ойындардың ол бағыты үш топқа бөлінеді. Үстел үстіндегі ойындар, адамның эзотерикалық ойындар және рух дәрежесіне әсер беретін ойындар болып бөлінеді. Қалай болғанда да бұл ойындарға адам ойынның өз сөздің өз айтып тұрғы ойын. Бұл өмір ойын емес. Тек қана иман мәселесі болмағанда мүмкін сол иман қалып келу арқылы адамның бір күнәсін тоқтатуға себеп болу арқылы бір қателігін жою арқылы осы арқылы жол тапқанда болатын шығар. Бірақ бірінші орында иман дін тұру керек.